Елордада 4 қабатты үйдің жоғарғы 2 қабаты сүрілмек. Ал тұрғындар қайда барады? Үйінен рет бақылады грептілер ғруппы Каскаляскада. Сонан балам үшін бәрін тастап осында көшіп келдім. Бұл балалар контейнерді де өз үйімді үйді. Басқа амал бар ма? Айранша дом был у вас? Снимали. Ортақ мүлікті заңсыз түрде жалға берген пик. Бұдан соң қалайша дәрменсіз дейміз. Оказалось, что этот председатель какой-то родной брат. Әкімдік жер береді, бірақ оны кадастр бөлімі бекітпейді. Мұндай да болады екен ау. Банкрот десек те болады мен қазір бұлай арсаң. Мен жылқылар алып қойдым, мысалы қарайлер сетіп қойдым. Қатерлі ісіктің қасіреті. 3,5 жасар Мәриям көмекке зәру. Қолдап, қолпаштап жерсеңіздер, қызымның еміне көмектесіп жіберсеңіздер. Негізі таңғалатын дүние көп қой. Дәл мына графикалық көріністегі сынды тұрғын үйлер салынып жатқанда жауаптылар жайбарақат отыратын тәрізді. Құрылысы бітіп тұрғындар орналасқаннан кейін бірақ ойланады ау шіркін. Елордадағы Сексек Ата көшесінде орналасқан мына 4 қабатты үйдің жоғарғы 2 қабатын бұзу керек деп жергілікті әкімдік шешім шығарған. Себебі құрылыс заңсыз жүргізілген. Бектілген жоба бойынша ғимарат 2 қабатты болу керек екен. Қауіпсіздік тұрғысынан қарағанда сүру қажет шығар. Бірақ тұрғындардың жағдайы не болады? Олар қайда бар орналасады? Әріптесім Райхан Балтабай халықтың өкпен азын тыңдап қайтты. Сексек Ата көшесі Қараөткел елді мекенінде, бірақ Ақмола облысының Целиноград ауданына емес, Елорданың Есіл ауданына қарайтын бөлігінде орналасқан. Осы көшедегі мына 4 қабатты үйдің жоғарғы 2 қабаты заңдастырылмаған. Яғни тұрғындардың қолында үйдің техникалық құжаты жоқ. Сол себепті 3-ші және 4-ші қабаттарды бұзу керек деген шешім шығарылған. Ал оған тұрғындар наразылық білдіріп, мәселенің шешімі сүру емес, заңдастыру деп отыр. 2020-ның басында алған. Ол кезде черновой вариант дейді ол ашы айтқанда. Сондай бағамен берді. Бұл үйлердің барлығы көбісі 1-2 бөлмелі, бағасы 2 миллионнан 4 миллионға дейін. Үйсіз күйсіз жүрген адамға, мысалы, 2 миллион, 3 миллионға үй, мысалы, 20 квадрат болса да, жалдамалы пәтерде тұрғаннан гөрі, бала шағасымен сол жерде тар болса да, мысалы, тұрғаны жақсы да, өз үйінде. Енді 3-ші, 4-ші этажды бұзғаннан гөрі, бұзбай осылай қалдырған дұрыс деп ойлаймын. Тұрғын үй 2016 жылы ортақ үлестік негізде салынған. Яғни құрылысты жүргізуге жауапты қор мен болашақ қожайындардың бірлесуі арқылы қаржыландырылған. Осы ретте қор басшысы қатысушы жастардың көбінде жеткілікті ақша болмағандықтан әрбір 3-ші қатысушыға бөліп төлеу жеңілдігі берілгенін айтады. Алайда ол бастаманың ақыры қаражаттың жетпей қалуына себеп болған. Сол кезде қор басшылығы тығырықтан шығу мақсатымен тұрғын үйді тағы 2 қабатқа көтереді. Оның біреуі мансарт, бірақ сәулет мекемесі құрылыстың бұл бөлігіне рұқсат бермейді. ДДУ дейді орысша, долевой участие дейді. Участок сол мындай құжатпен сатқан бұл кісілер застройщик. Бірақ Асқар Базарғанұлы айтқан негізі техпаспорт Құдай қаласа шығады, оны құжаттарын реттейміз, жөндейміз деп. Сәулет құрылысы, әкімдіктің сәулет құрылысына қарайды ғой мемлекетке. Сол исковое заявление шағымдану берілген, сот арқылы арызданған үй салушыға. Соның атына түскеннен кейін оны былайша айтқанда зардан біз де шегеміз. Техпаспорт жоқ, ол әне шығады міне шығады деп, сонымен сотқа дейін жетті ғой былайша айтқанда. Қалалық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы Есіл ауданы әкімінің орынбасары мен прокуратурасының өтініші бойынша үйді бұзу туралы талап қойған. Ал сот жер иелері өз телімдеріне рұқсатсыз құрылыс жүргізген деп шешім шығарып, жеке меншік құқығын беруден бас тартқан. Балам үй салынған кезінде алған черновой вариант кезінде 2016 ғой деймін, 2,8 миллион соны черновой вариант соның тұрып үйінен рет болып қалды грептілер группы Каскаляскада. Сонан балам үшін бәрін тастап осында көшіп келдім. Мына енді әпедемиді бұзуға қалай дәттері барады білмеймін, соны мен шым ауырады соған.
енді қарап отсаңыз, қалада қанжеда неде бұрылдер подвалда тұрып отыр, анда тұрып отыр, временка тұрып отыр. Құрылыс аяқталар алдында үйдің ортақ иелері мен қор басшысы Олег Немесімді заңгердің көмегіне жүгінеді. Ол қалада дәл осындай 700 үйдің заңдастырылғанын айтып, мәселені шешіп беруге уәде етеді. Қызметінің ақысы ретінде сұраған 5000 доллардың 2500 долларын алғашқы төлем түрінде алады. Алайда ол мәселені шешіп бермеген. Енді құжат та жоқ, ақша да қайтарылмаған. Бірінші тәжірибеміз деп қате кеттік. Білмегендік болды енді. Ол қате кетті, мойындаймыз. Одан кейін кейінгісінің бәрін рұқсат сұрадық. Олег Нем деген юристке біз сол кезде бұл мәселені шешеміз, узаконитет береміз деп. Үш этаж бен мансарт алуға узаконитет неге ол келісімшарт жасады. Мен айттым, халықтың ақшасы қайтып не істетті, не қайтарып берді деп. Замакима Нұркеновке жолықтық, бұған жауаптымыз деп. Архитектордың замына Алмас Мәлібұлына тапсырма береді, ол айтады, мені заңды жолы пұдыт өзгөрді деген. Үйді бұзбаудың бірден бір шешімі егжей-тегжейлі жоспарлау жобасына өзгеріс енгізу деп отыр Асхат Тұғысов. Қор басшысы тұрғындармен бірге осы мәселе бойынша әкімдікке өтініш жолдаған, ал жауаптылардан қандай жауап келетіні әзірге белгісіз. Алаң күйге түскен 46 отбасыны далада қалдырмайды деп сенеміз. Сондықтан бұл мәселені оң шешімі табылғанға дейін назарда ұстаймыз. Енді төбеден төменге түссек. Бас шаһардағы Әуезов көшесінде орналасқан мына тұрғын үйдің төменгі қабатында, былайша айтқанда, жер төлесінде дүкен орналасқан. Тұрғындардың айтуынша, нысан 500 мың теңгеге жалға берілген. Бірақ сол қаржының тамшыдай ғана бөлігі олардың үлесіне тиген. Ал бұл кімнің қулығы десек, тағы да пәтер иелерінің кооперативіне келіп тірелеміз. Мұндағы айла шарғы мұнымен де таусылмайды. Жалға алушының өзі де құрыққа түсіп қалған сияқты. Райхан Балтабай бұл мәселені де назарға алды. Ақмарал Асылбекова Әуезов көшесіндегі екінші үйдің жертөлесінде орналасқан дүкенді әуеліде 350 мың, кейін 500 мың теңгеге жалға алып жұмыс істеген. Жалға беруші Мунира Мусабалинова өзін осы нысанның иесі деп таныстырған екен. Бірақ оны растайтын құжат көрсетпеген. Ал шын мәнінде Мунираның өзде пәтер иелері кооперативінің сол кездегі басшысы Өтеген Жүсіповпен жасалған келісімшарт бойынша жалға алушы болған. Демек, Ақмарал қосалқы жалгер. Магазиннің іші пустой еді. Вообще товар жоқ еді. Мен товарға толтырдым, жұмыс істедім. Тұрғындардың ешқайсысы кірмейтін бұл магазинге басында. Қалай мен товар толтырып, уже неғығаннан кейін уже кіре бастады. Товардың ассортименті көп болғаннан кейін, да? Одан кейін 3 ай өтісімен бұл кісі келді де, басында 350 мың деп тұрған, 3 айдан кейін келді де 500 мыңға көтерем деді. Маған пайда болмай жатыр деді. Мен айтып көріп ем, ол кісі түсінбеді. Сөйтті де, енді мен товарым көріп тұр, мен товармен шығамайтынын білді, мен келістім. Амал жоқ. Ары қарай мен жұмыс істей бердім. Ақмаралдың айтуынша, 2016 жылы дүкенге банк картасымен төлем жасайтын пост-терминал қойылған. Бірақ ондағы есепшот өзінің емес, Мунира Мусабалинованың атында болған. Есепшотқа түскен табысты әуеліде беріп отырған, кейінірек беруден бас тартыпты. Сол себепті Ақмарал құзырлы органдарға шағымданған. Следователь жаңағы ол сұрақты қоймағанда ол кісіге, сен осындай уақытта сізге, осындай шөтті, осы сізге ақша түскені рас па деген сұрақ қойылмаған. Ол өзінің айтқанын мен жазып берген, келісім шарт бойынша мен өзімнің ипімді ашып неғылайын дегенем, ашуға болмайды, сіз менің ипіммен істейсің деді. 500 мың оның қолына таза беріп отырдым, комуслуға ненің барлығын өзім төлеп отырдым. Налог. Мунира да Ақмаралдың үстінен шағым жазған екен. Жалда уақысы бойынша 4 миллион 200 мың теңге қарыз деп айыптаққан. Ал Ақмарал көрсетілген уақытта дүкенде жұмыс істеген жоқпын деп отыр. Ол кезде тұрғындар Мунира Мусабалиновамен келісімшартты бұзып, Ақмаралдың сіңілісі Айгеріммен тікелей келісімшарт жасаған екен. Мусабалинова мұны да шағымның бір бөлігі етіпті. Раз вы арендуете, госпожа Мусабалинова, значит, вы должны здесь находиться. Мусабалинова Мунираға біз қосымша жалға бермеңіз. Егер дүкен сіздікі болса, өзіңіз жұмыс істеңіз деп айтқанбыз. Сол үшін ол саудагерлер ауысқан сайын олар менің туыстарым деп өтірік айтатын. Біз оның бұл жерді заңсыз жалға беретінін білген соң келісімшартты бұздық. Ал 2018 жылы ол шағым түсіріп, бұл жерді пәтер иелер кооперативі басшысынан 775 мың теңгеге сатып алдым деген құжат ұсынған. Біз таң қалдық.
Мунира Мусабалинова, Ахмарал Асылбековадан. Жалдау ақысы ретінде ай сайын 500 000 тенге алып отырғанымен, тұрғындарға соның 24 000 тенгесін ғана берген. Сөйтсек, бұл айла шарғыға пәтер елері кооперативінің бұрынғы башысының да қатысы бар екен. Оказалось, что этот председатель какой-то родной брат или двоюродный брат ее мать. Пәтер иелері кооперативінің басшысы Мунираның туысқан ағасы болып шыққан. Қазір бәрі мақсат пәтер иелері кооперативінің үстінен іс қозғалғанын біледі. Олар заңсыз құжаттармен түрлі келісім шарттар жасаған. Бұл ағасы мен Мунира Мусабалинова екеуінің балығы. Он не имел права без нас ничего решать. И вот результат получился. Короче говоря, нас эти люди устраивают. Все же мы собирались, мы голосовали, и все нас устраивает. Не надо нам больше никого. Ахмарал Асылбекова заңгердің көмегіне жүгініп, алаяқтық бойынша Мусабалинова Мунираның үстінен арыз түсірген. Алайда Сарыарқа аудандық полиция басқармасынан мардымды жауап ала алмай отыр. Құрамында қылмыстық құрам жоқ деп. Алаяқтық жоқ деп. Біз енді алаяқ деп айта алмаймыз. Біз енді бұны тексеріңіз деп қарап отырмыз да. Себебі бұл кісіге айтқан ғой, осы тавардың бәрін, тавардан түскен ақшаны бизнал дейді ғой. Бизналдың бәрін мен шотыма аудар. Содан кейін мен саған берем деген. 2018-ден бастап уже 3 жылдан бері сот болып келатыр, ол ел бізге тыныштық бермей жатыр. Ақшамызды да, сестрам ақшасын да қайтармай жатыр. 3 жылда 20-дан аса сот отырысы болған екен. Ақмарал мен Айгерім шапқылаудан шаршадық деп отыр. Тұрғындар да әділдік орнап, тыныштық болғанын қалайды. Мұндай контейнерлерді көргенде әркімге әртүрлі ой келеді. Бізге келетін ой осындай жағдайда өмір сүріп жатқан отбасылар. Мүмкін олардың саны көп емес шығар, бірақ аз деп те айта алмаймыз. Ал өркениетті қоғам мұндайға қалайша көз жұма қарайды. Контейнерлердің ішінде еліміздің ертеңі болар жас ұрпақ өсіп жатыр ғой. Бұл олардың денсаулығына, қауіпсіздігіне төнген қатер. Ақбөпе Тәңірберген өзекті мәселенің өзегінен ой суырады. Бас қалада мынадай контейнерлерді үй қылып тұрып жатқан азаматтар бар. Бұл темір контейнерден жалғыз басты ер азамат жылулық тауыпты. Жылыту үшін пеш жағат, сырттан су тасиды, жарықта тартып алған. Төтенше жағдай қызметкерлері жиі келіп, қауіпсіздік ережелерін есіне салып тұрамыз дейді. Мынау енді тұруға бейімделген 20 тонналық контейнер. Бұл ішінде моржа шағып болған адам тұрып жатыр. Біз бұндай обход жасап келгенде үйінде болған, қазіргі таңда көріп тұрсыз, есігінде замоктар оны жоқ. Басты мақсатымыз енді тұрғаннан кейін, баспана жоқ болғаннан кейін, бұл қандай жерде тұрса да адам өзінің жаңағы қауіпсіздік сақтау шараларын біз оған түсіндіріп айтуымыз керек. Мысалы үйінде пеш тұр, пеш қалай болу керек, электр сым жүйелері қалай жалғану керек, соны айтып түсіндіріп, жаңағы өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау мәселесі бойынша нұсқаулықтар жүргіземіз. Міне мына контейнерде көп балалы отбасы тұрып жатыр. Ата-анасы үйде жоқ, балалар есікті ашпады. Бүлдіршіндердің үлкенімен терезе арқылы тілдестік. Сколько живете тут уже? 2 года. 2 года. Откуда приехали? Отсюда местные, да? Да. Ага. А раньше дом был у вас? Снимали. Снимали? А сколько детей сейчас? А родители где? Магазин. Ага. Они работают же? Да, работают. Вот чего нам уже. Үшінші рет болдық біз. Кейін кезде осында үйінде болмайды, сол кезде көбінесе кешке келіп, жаңағы ата-анасымен әңгіме жүргізіп. Қыздар бар үлкенде 15-16 жастағы, сол қарайды дейді, көбінесе жұмыс істемесек тағы болмайды дейді. Нұр Сұлтан қаласы Есіл ауданында 2 контейнер баспана бар екен. Оны Есіл ауданы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері үйлерді аралайтын рейд барысында анықтаған. Бұл үйдегі балалар ешқайдан ешқандай көмек көрмейміз дейді. Төтенше жағдай қызметкерлері жиі келіп, қауіпсіздікті ескертіп тұрады. Қолдау ма, қорлау ма? Осылай деп ашынған түркістандық кәсіпкер бір жылдан бері әділдік іздеп жүр екен. Емен есіктің арғы жағындағылардан еш әрекет болмаған соң бізден көмек сұрап отыр. Ескендір Құнанбаев 2017 жылы Түркістан қаласының әкімдігі өткізген конкурсқа қатысып, Оранғай ауылынан 8 гектар жерді мал жайылымына пайдалану мақсатында ұтып алған. Кейін ол аумақ
Кентау қаласына өткенде жерді кәсіпкерлік мақсатқа пайдалану үшін қала әкімдігіне өтініш жазған. Әкімдік қолдап, қаулы шығарып берген. Бірақ құжатты кадастр бөлімінің басшысы жаратпай тастапты. Неге? Ескендір Құнанбаевты мазалаған сұраққа аймақтағы тілшіміз жауап іздеді. Түркістандық кәсіпкер Ескендір Құнанбаев өткен жылдың қарашасында осыдан дәл 5 ай бұрын редакциямызға хабарласып шағымын айтқан еді. Кәсіпкер мына жерді конкурс арқылы ұтып алған. Жолдың бойы өзеннің жағасы болғандықтан жазда демалушылар көп келеді. Қоқыстарын шашып, ластап кететіні де бар. Сондықтан 2019 жылы кәсіпкер ыңғайлы жерді гүлдендіріп, киіз үйлер тігіп этноауыл салуға бекінеді. Кентау қаласының әкімдігіне жерді кәсіпкерлік мақсатта пайдалану үшін өтініш жазған. Әкімдік қолдап, қаулы шығарып бергенімен құжатты кадастр бөлімінің басшысы жаратпай тастапты. Себеп кәсіпкерге тиесілі жер су қорғау аймағына жақын орналасқан. Оның үстіне ауыл тұрғындары да шағымданыпты мыс. 6 ноябрь күні менің атымнан арыз түсіпті қашы. Прокуратураға ауыл тұрғындарын. Сол жердегі 10 ауыл тұрғынының несі бойынша Құнанбаевпен 2 жылдан бері ол жермен дауласып келатырық, үйтіп келатырық, бүйтіп келатырық деп. Кәсіпкердің үстінен Оранғай ауылының 10 тұрғыны арызданған. Біз оларды тауып тілдестік. Нақты қандай талап тілектер бар екенін сұрап білдік. Скандербек, осын таппай жүрмін ғой. Скандербек Құнанбаев. Иә, иә. Осын танисыздар ма негізі өзі? Жоқ, вообще көрген емес, білмейміз. Неге? Арызыңызды көрсетсіз ғой. Бізге мысалы оның ешқандай несі жоқ, зияны жоқ. Просто бізге бермеді де сол жерлерді бізге. Тырнақшаның ішіндегі тұрғындардың шағымын негізге алып, Ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты жер ресурстарын басқару комитетінің маманы арнайы келіп тексеру жүргізген. Нәтижесінде ол 2017 жылы конкурс дұрыс өткізілмегенін және қажетті құжаттардың жеткіліксіздігін алға тартқан. Сөйтіп Түркістан облысы жер инспекциясы басқармасы кәсіпкерді сотқа беріпті. Ол жерде жалғыз мен конкурстан мен емес, 206 адам өткеміз. Мен кеше сотта алдын бірінші сотта айтқан тұрмын. Ақыр конкурс дұрыс өткізілмеген болса, 206 адам бәрін тартыңыздар. Өйткені конкурста бір мияған естілген жоқ қой жалғыз маңы жүрді. 206 адам өтті ма? 206 адам бәрін беріңіздер оғыз деп. Кәсіпкерлікті бұл қолдауымыз құрлау болды. Кәсіпкердің айтуынша 2017 жылы Түркістан қаласы әкімдік өткізген конкурстың заңдылығын дәлелдейтін құжаттардың түп нұсқасы ұшты күйлі жоғалып кеткен. Оны әкімдік қызметкерлері Кентауға көшіру кезіндегі қарбаласпен байланыстырыпты. Алайда шешінген судан тайынбас демекші, аузы күйген кәсіпкер мұрағатты көтертіп, 2017 жылғы конкурсының заңдылығын дәлелдейтін құжаттардың көшірмесін тапқан. Қаулының дұрыстығын, конкурсқа қанша адамның қатысқанын, кімдердің комиссия мүшесі болғанын айғақтайтын құжатты өзін сотқа сүйреген облыстық жер инспекциясы басқармасына ұсынды. Осы мәселені қаузап, біздің тілшілер тиісті мекемелердің есігін тура 5 ай бұрын қаққан. Түркістан облыстық экономикалық мамандандырылған сотында іс қаралып жатыр деген жауап естідік. Араға уақыт салып, Ескендір Құнанбаевтың мәселесі тағы да кәсіпкерлер палатасы мен облыстық прокуратураның біріккен отырысында қаралды. Банкрот десек деп отыр мен қазір бұлай арзан. Мен жылқылар алып қойдым, мысалы қарайлер істетіп қойдым, сол жерден этнал салу үшін. Бірақ қазір ешқандай не болып жатқан жоқ, результат болып жатқан жоқ. Наоборот, мені жан жақтан қысым көрсетіліп, жерінің сот арқылы келісімшартты жойып тастап отыр қазіргі таңда. Мәселемді шешу үшін осы жерге келгем, қазіргі таңда енді шешіледі деп айтылып жатыр. Бұған дейін де болса солай айтылған, бірақ білмеймін енді қалай шешілетінін, оның шешілмейтінін. Сіздің арыздарыңызды қазір тастап біз қабылдап аламыз, кейін оны тиянақты ары қарай бақылауға аламыз. Кезінде аукцион арқылы берілген ол бумажный қағаз жүзінде жүрген, ешқандай цифрландыру мәселесіне кірмеген көп мәселелер. Ол жергілікті жердегі әр мемлекеттік қызметкердің салғырт қарағанның арқасында да болған мәселелер көп. Сіз ғана емес, басқа да кәсіпкерлер бізге келіп жатыр. Сондықтан бұл өз шешімін табады деп біз үміттенеміз. Сіздің мәселеңіз бақылауда тұрады. Түркістан қаласы әкімдігі өткізген конкурстың заңдылығын дәлелдейтін құжаттардың түп нұсқасы үш түгелі жоғалып кетуіне байланысты облыстық кәсіпкерлер палатасы жанындағы
кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес төрағасы кәсіпкердің мәселесін бақылауда ұстайтынын айтты. Ал қаншалықты бақылауда болатыны біздің назарда. Өткен хабарлардың бірінде ақтаулық бүлдіршін Ләйлә Бақтыбаеваның көмекке зәру екенін айтқанбыз. 3,5 жасар қыз аққан ауруына шалдыққан. 7 айында осындай диагноз қойылыпты. Осыған дейін елімізде 2 рет жілік майын трансплантациялау бойынша операция жасалған. Бірақ аурудың қайта қозуына байланысты шетелге барып емдету керек болған. Сол үшін халықтан қаржылай көмек сұраған едік. Бұл жылы да тағдырдың тауқыметін тартып жатқан тағы бір бүлдіршінге қолдау керектігін айтқалы тұрмыз. 3,5 жасар Мәриям Алмаз қызына миында қатерлі ісік бар деген диагноз қойылған. Қазір ол Оңтүстік Кореяда ем алып жатыр. Наурыз айының соңында шешуші операциялардың бірі жасалмақ. Бір операцияның өзіне 17 миллион теңге қаражат қажет. Әріптестерім Мәриямның атанасымен байланысқа шыққан еді. Баланың қазіргі жағдайы қандай екен? Сюжетке назар аударайық. Балабақшаға барып ойнап күліп жүрген Мәриям Мейрамхан 2020 жылдың 4-ші қазанында құсып ауыра бастаған. Сол аяғымен сол қолы қимылсыз қалған баланың миына қан құйылған екен. Толық тексеруден өткеннен кейін мида қатерлі ісік бар екен анықталып, сол күні шұғыл операция жасалыпты. Операция сәтті аяқталса да зерттеу қорытындыларының нәтижесінде Мәриямға атипикалық тератоидты раптоидты ісік деген диагноз қойылған. Бір айға жуық түрлі тексерулерден өтіп, Қазақстанда емделіп кету мүмкін емес екенін түсінген сәбидің ата-анасы уақыт оздырмай Оңтүстік Кореяға аттанған. Біз қазір Корея елінде емделіп жатырмыз. Бізге қатерлі ми ісігі деген диагноз қойылған. Аллаға шүкір, Аллаға сансыз шүкір, 3 химиотерапияны бітірдік. 30 лучевая терапия алдық. Соның ішінде 13-і басына, одан кейін 17-сі омыртқасына алдық. Бізде қазір жақсы нәтиже, жақсы көрсеткіш деп айтып отыр дәрігер. Сондықтан тездетіп трансплантация жасату керек дейді. Трансплантация деп отырған баланың өзін жілік майын өзіне салады. 5 ай уақыт ішінде Мәриямның еміне 40 миллион теңгедей ақша жұмсалған. Енді шешу операциялар қалып отыр. Оған да қомақты қаржы керек. Қазір оған 35 миллион теңге қажет дейді. Кемінде 2 трансплантацияға, оның біреуіне 17 миллион теңге. Қолдап, қолпаштап жерсеңіздер, қызымның еміне көмектесіп жіберсеңіздер. Осы Мәриям, ең бас Мәриям жазылса болды. Соған шыдаймыз, көнеміз. Көп түкірсе көл демекші, Мәриямның жілік майын ауыстыру үшін жасалатын операцияларға жетпей тұрған қаражат жиналады деп сенеміз. Өйткені біздің елде жомарт жандар көп.